Сәлем достар, Pinduoduo және де Trendyol сайттарын тегін үйренгіңіз келсе, міндетті түрде менің каналыма тіркеле кет. Мен бүгін сіздерге Pinduoduo сайтында регистрация жасауды көрсететін боламын. Ол үшін App Store немесе Google Play'ға кіреміз. Pinduoduo қосымшасын тауып аламыз. Тапқаннан кейін скачать етеміз. Сайтты жүктеп алғаннан кейін ашамыз. Ашқан кезде осындай терезе шығады. Көз жазудың үстінен басамыз. Астында осындай жасыл телефон суреті пайда болады. Үстінен басамыз. Осы жерде өз еліміздің кодын таңдаймыз. Мен +7 дегенді таңдадым. Мына жерге өзіміздің қолданып жүрген телефон нөмірімізді жазамыз. Сохранить етеміз. Сохранить еткеннен кейін код келуін тосамыз. Келген соң кодты жазып сайтқа кіреміз.